ал нұрсұлтан қаласында банк қызметкері зейнеткердің 6 миллион теңгесін қолды қылды 71 жастағы тұрғын ол қаражатты 5 жыл бойы жинаған көрінеді полицейлер ұрыны алыс қазуатпай қолға түсірді 20 жастағы банк қызметкері бар кінәсін мойындады ол қарияның жеке шотын ашып ондағы қаражатты досының есеп шотына жіберген қазір сотқа дейінгі тергеу жұмыстары жүруде